Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгін біздің өтетін тақырыбымыз ғаламдық проблемалардың түрлері. Және де әрқайсына жеке-жеке тоқталып талдау жасап өтетін боламыз. Осы ғаламдық проблемалардың түрлерін ішіндегі соған қосымша қарастыратынымыз дүниежүзіндегі бейбітшілік сақтау проблемасы және де ғаламдық экологиялық проблема. Ғаламдық проблемалар дегеніміз ол не? Максаковскийдің айтуы бойынша, ғаламдық проблемалар дегеніміз дүниежүзін бүкіл адамзатты қамтитын, оның қазіргі мен болашағына қауіп төндіретін және де өзінің шешілуіне бірігіп күш жұмсауды барлық мемлекеттер мен халықтардың біріккен әрекетін талап ететін проблемалар болып саналады екен. Адамзаттың ғаламдық проблемалары ол бейбітшілікті сақтау және қарусыздану, азық-түлік проблемалары, экологиялық проблемалар, энергетика және шикізат проблемалары, демографиялық проблемалар және де дүниежүзілік мұхитты игеру проблемалары деген алты топқа бөлінеді екен. Ғаламдық проблемалардың пайда болуы мен шиеленісуіне әсер ететін факторлар олар қандай? Біріншіде, жаппай қырып жоятын қару түрлерін молайту нәтижесінде адамзат өркениетінің тіршілігіне қауіп төнуі. Екінші, ол адамның шаруашылық әрекетінің табиғи ортаға кері ықпал етуі арқылы экологиялық жағдайдың нашарлауы. Сондай-ақ, дамыған елдер мен дамушы елдердің әлеуметтік-экономикалық даму деңгейлері арасында алшақтықтың ұлғаюы болады, табиғат ресурстарын пайдаланудың күрт артуы. Дүниежүзілік соғысқа жол бермеу проблемасы. Осы күнге дейін жалпы 14 мыңдай соғыс болып, соның нәтижесінде 3 миллиардтай адам қайтыс болған екен. Мұнда бізде диаграммада 17-ші ғасыр менен 20-ші ғасырдың аралығы көрсетілген, көрсеткіштері адамдардың шығынының ең жоғарысы ол 20-ші ғасырда көрсетіп отыр. Шамаменен 100 миллион адам қайтыс болған екен. Аймақтық, ұлт-азаттық қақтығыстар және де басқа да қақтығыстардың нәтижесінде. Енді қазіргі таңда да ядролық қару және де нысанан дәлдеп айтатын зымырандардың қазіргі кездегі белең алуы ол әрине қауіпті жағдай болып отыр. Осы ядролық қаруды және де зымырандардың күшін тоқтатуды бүкіл ел болып алаңдап отыр. Енді бейбітшілік сақтау мен жаңа дүниежүзілік соғысты болдырмауда ядролық қаруға ие мемлекеттердің бұл қарудан бас тартуы маңызды болып саналады. Мысалы, Қазақстан Республикасы ол ең алғаш болып ядролық қарудан өз еркіменен бас тартқан мемлекет. Сендер оны жақсы білесіңдер. Жаппай қарулану және әскери шығындарға тоқталып өтетін болсақ, мында 2012 жылы дүниежүзі бойынша әскери шығындардың жылдық мөлшері 1,7 миллиард ақш долларын құрап отыр. ақш-тың әскери шығындарының жиынтық ішкі өнімдегі үлес салмағы төмен болғаныменен, бірақ жалпы дүниежүзі бойынша салыстырып қарайтын болсақ, ол ең көп шығын болып саналады, себебі 607 миллиард ақш долларына тең екен. Сөйтіп, бірінші орынға шығып отыр. Енді мұнда көрсеткіштерді қарайтын болсақ, жиынтық ішкі өнімдегі үлесі көрсетілген қару-жараққа жұмсалатын үлестері. Қазақстанда салыстырайық Америка Құрама Штатыменен. Америка Құрама Штатында 4,6% құрайды екен, ал Қазақстанда 1,2. Ең көп жұмсайтын мұнда бізде Солтүстік Корея болып отыр, 23%-ға тең болып отыр жиынтық ішкі өнімдегі үлесі. Келесі, мұнда бізде елдер бойынша қару-жарақ сату көрсеткіштері көрсетілген. Және де мұнда жылдар бойынша салыстырып қарайтын болсақ, барлық елдерде демек төмендеу бар, бірақ тек қана Америка Құрама Штатын қарасақ, ондай үлкен алшақтық жасай қоймаған. Қақтығыстар болған аймақтарды 90 жылдардағы зер салып қараңыздар, ол қайсы аймақтар екен? Әрине ол Батыс Еуропа, және де Парсы шығанағы елдері, Арабия түбегінде орналасқан Үндістан, Пәкістан, сондай-ақ оңтүстік шығыс Азия елдері болып отыр. Енді келесіндегі бізде ғаламдық экологиялық проблемаларға тоқталып өтейік. Бірінші, табиғи ортаның ластануы. Табиғи ортаның ластануы қазіргі таңдағы адамды алаңдатып отыр. Ең лас өнеркәсіп саласы осы бізде табиғатты ластайтын. Бірнешеге бөліп қарастырсақ болады, олар тау-кен құрылыс материалдарының өндірісі болып саналады, сондай-ақ энергетика, қара және түсті металлургия саласы, мұнай өндіру мен өңдеу саласы, химия өнеркәсібі, целлюлоза қағазы өндірісі және де тамақ өнеркәсіп салалары ең табиғатты ластаушы сала болып саналады екен. Сонымен қатар, қазіргі таңда бізде электроэнергиясын өндіру ол атом электростанцияларынан да алынады, сендер оны жақсы білесіңдер, ал оның негізгі қуат көзі уран болып саналады. 1986 жылы сәуір айында Чернобыль атом электростанциясы жарылғандығы сендерге мәлім.
Сондай-ақ бұл атом энергиясы жөніндегі халықаралық агенттік қызметі атом энергиясы өндірісін экологиялық қауіпсіздігі мен экономикалық тиімділігі жоғары салаға айналдыруға бағытталған ұйым болып саналады. Енді мұнда не үшін ол қауіпсіздікті сақтау керек? Себебі АЭС жарылған кезде одан өте көп радиациялық заттар бөлінеді. Оның қалпына келу үшін, табиғи қалпына келу үшін көптеген жылдарды қажет етеді. Мысалы, 86 жылдан бері осы уақытқа дейін қаншама жыл өтті, бірақ әлі де қалпына келген жоқ. Енді тағы да бір біздің адамды алаңдатып отырған бір проблемамыздың бірі ол жылыжай эффектісі. Жылыжай эффектісі ол қалай жүреді? Күннен түсетін сәуле ол жер бетіне түскеннен кейін кері қарай қайтады негізінде, иә? Ал қазіргі таңда жердің бетіндегі жылыжай газдарының көбеюіне байланысты күннен түскен сәулені жер бетіндегі атмосфера өзіне сақтап қалуда. Осыдан бізде ғаламдық жылынулар жүреді екен. Ол өз кезеңінде мысалы дүниежүзіндегі мұхит мұздықтардың еруіне септігін тигізуде. Сондай-ақ шөлейттену процестері де орын алуда. Озон қабатының жұқаруы. 1984 жылы британдық ғалымдар Халле Бэй станциясында соңғы 10 жыл ішінде атмосфера құрамындағы озонның 40%-ға дейін азайғандығын анықтаған екен. Ғалымдар бұл құбылыстың атмосфера құрамында фреондардың көбеюі салдарынан болғандығын дәлелдеген, және де ауадағы ультракүлгін сәулелердің көбеюі көз аурулары және тері обырының жаппай белең алуына себепші болып отыр қазіргі таңда. Озон қабатының жұқаруын тежеу мақсатында ол 1985 жылы Вена конвенциясы, 89 жылғы Монреаль хаттамасы бойынша озонды ыдырататын қосылыстарды шығаруды шектеуге қол қойылған болатын. Енді орман аумағының қысқаруы ол да маңызды ғаламдық проблемалардың бірі болып отыр. Қазіргі кезде бүкіл жер шарының 30%-ын ормандар құрайды, иә? Негізі ормандардың көп кездесетін жерлері қай жақта? Тропиктерде, иә, және де экваторда болып саналады. Сонымен қатар солтүстегі тайга зоналарында нағыз ормандар. Демек, солтүстегі қылқан жапырақты ормандар, экватор маңындағы оңтүстік жалпақ жапырақты ормандар құрайды. Дағы соңғы 200 жыл ішінде ормандардың ауданы 2 есеге жуық қысқарып отыр. Жыл сайын жойылатын ормандардың 10 миллион гектарын тропиктік ормандар құрайды екен. 100-ден астам елдің жерін шөлейттену құбылыстары қамтып отыр қазіргі таңда. Африканың Сахел зонасында да шөлейттенудің түрлері байқалуда, иә? Мұнда Африканың картасы көрсетілген, және сары түспен көрсетілген, мұнда Сахел зонасының аудандары болып саналады. 20-шы ғасырдың 60-шы және 73-шы жылдары аралығында, иә, қуаңшылық нәтижесінде мал жаппай қырылған болатын осы Африкада. Және де көптеген елдердің аштық жайлаған. Соның салдарына 1985 жылы ол 1 миллионнан астам адам қазаға ұшыраған екен. Енді қазіргі таңда сендер оны жақсы білесіңдер, Африкада қандай жағдайлар болып жатқандығын. Бүгінгі сабағымыз осыменен аяқталды. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.